Жылту маусымы қарсаңында төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында қалалық төтенше жағдайлар департаменті тарапынан үгіт-насихат материалдарын тарату жұмыстары белсенді түрде жүргізілуде. Қазіргі таңда мамандар қауіпсіздік мәдениетін арттыру бағытында 42-46 айларының аралығында 39,560 адамды қамтып 73-ке жуық түрлі кездесулер ұйымдастырған. Төтеншеліктер жылту маусымы басталғалы бері өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында түсіндіру жұмыстарын тоқтатқан емес. Бүгінде аталмыш бағытта мектептерде 2385 оқушылармен кездесулер өткізіліп, арнайы 63 интерактивті сабақ өткізілген. Халықты тұрақты түрде хабардар ету мақсатында 112 номер арқылы қала тұрғындарының ұялы телефондарына улы газдан уланудың алдын алу тақырыбында ескерту хабарламалары 18 рет жолданып, цифрлық телеарнада тәулігіне 2 рет улы газбен уланудың алдын алу бойынша 24 аудиороликтер Қоғамға көзі ашық, қауіпсіздік мәдениеті қалыптасқан тұлғаны тәрбиелеп қосу керекпіз. Сондай-ақ 2005-ке жуық әлеуметтік жағдай төмен отбасылар есепке алынып, аталмыш азаматтардың үйлеріне 80-ге жуық арнайы газ дабыл қаққыштары орнатылған. Жалпы биылғы жылы өрт оқиғасы ретінде тіркелген 180 өрттің басым бөлігі электр сымдарының қысқа тұйықталуынан, отты абайсыз қолдану салдарынан және қасақана өрт қою нәтижесінде орын алған дейді мамандар. Сол себепті төтеншеліктер балаларды қараусыз қалдырмауға, сондай-ақ жылыту пештері мен газ қондырғыларының саңылауларынан жиі тазалап тұруға шақырады. Сақтан сақтайын дейді атам қазақ. Сол себепті жылту маусымында мүмкін болатын төтенше жағдайларды алдын алу мақсатында ең бірінші біз өзімізден бастау керекпіз. Әрбір отағасы өз үйінің, өз пәтерінің қаншалықты қауіпсіз екеніне көз жеткізу керек. Егер де сізде қандай да бір сұрақтар туындайтын болса, қандай да бір сізде жәнегідей айтамыз ғой, консультациялық көмек керек болатын болса, сіздер департаментке тікелей немесе оның аудандық басқармаларына жүгініп, өздеріңізге тиесілі сұраққа жауапты аласыздар. Айта кетейік, жыл басынан бері төтенше жағдайлар департаменті мамандары дабыл бойынша 2656 рет шақыруға шығып, нәтижесінде 290 адамды тілсіз жаудан аман алып қалған. Сондай-ақ жалпы құны 1,898,130,000 теңгеден асатын материалдық құндылықтар құтқарылған. Ұлжан Дадан, Әли Мәлік, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.